Талдырған жоғары политехникалық колледжі арнайы пәндері оқытушысы Ерғали Турабек. Пән автомобильдің электронды жабдықтарын диагностикалау және жөндеу жұмыстарын жүргізу. Мамандық автокөлігіне техникалық қызмет көрсету жөндеу жұмысын жүргізу. Мамандық біліктілігі автокөліктердің электр құрылғыларын жөндеуші электрик. Топ RA81B. Сабақтың тақырыбы: мотордың бірдеуіш бірігу процесін анықтау. Сабақтың мақсаты: қозғалтқыштың басқару жүйесін, отын бүркуді басқару жүйесін, мотордың бірдеуіш және электроник базасындағы қосқышты басқару ішке жүйесін қарастырамыз. Мотордың қозғалтқыштың басқару жүйесінің бір түрі ол электрондық жанармай бірігу жүйесін және электронды тұтану жүйесін біріктіреді. Сондықтан жүйенің тағы бір атауы инъекция және тұтану жүйесі. Мотордың жүйесі 1979 жылдан бастап Bosch компаниясында шығарылды. Bosch-тан басқа біріктірілген айдау және тұтану жүйесін Sinfix брендімен шығарды. Моторинг 1:1, 1:3 және моторинг 1:1, 1:2, 1:3 қозғалтқышының басқарудың сандық жүйелері жанармай құю және тұтану жүйелерін біріктірді. Екі жүйені де бір контроллер басқарады. Жүйелер моторинг 1:1 жүйелеріне біріктірілген электронды тұтану жүйесін пайдаланады және M1:2 электроник бүркі жүйесін және M1:3 жүйесінің электроник жүйесімен екі жүйеге арналған қондырғы датчиктер шығарылған сигналдар байланысты тұтану уақытын есептейді. Электроник және электроник сипаттамасының түрлерінен ерекшеленеді. Электроник төмен қарсылық, жезден жоғары төзімділік. Электроник бенді M10, M20 және M30 қозғалтқыштарындағы E12, E21, 23, 24, E28 және E30 корпусында және бірнеше уақыттан кейін бірнеше жапондық модельдер белсенді қолданылды. Олар электроник бұл жүйе E30, E32 және E34 корпусындағы BMW, M20 және E30 қозғалтқыштарында қолданылды. Қозғалтқыштың басқарудың сандық жүйесінің схемасы моторинг 1:1 және 1:3 схемалық нұсқасы. Бірінші жанармай құятын бак. 2 отын сорғысы, 3 отын сүзгісі, 4 отын қысымының реттегіш, 5 тұтату катушкасы, 6 ауа шығынын өлшегіш, 7 форсунка, 8 тұтану дистрибьютері, 9 дроссельді ауыстырғыш, 10 реттегіш, 11 жылдамдықты басқару, 12 температурасы, 13 қозғалтқыш иіндігілік жылдамдығының датчигі, 14 іске қосылған көмір жанармайының ресурсы, 15 вентиляциялық клапан, 12 релер жанармайының сорғысы. Әрбір мотор моделінде контролдың белгілі бір түрі бар. Олар Микас 7:1 және 7:2, Январ 5:1 және Январ 7:2, Микас 10:3. Айдалатын отынның мөлшерін контроллер келесі қасиеттерді өлшейтін сенсорлар берген ақпараттық байланысты анықтайды. Қабылдау ауасының мөлшері мен температурасы, қозғалтқышының жылдамдығы, қозғалтқыштың жүктемесі және салқындатқыш суық температурасы жанармай мөлшерін анықтайтын негізгі параметр. Бұл тұтынылатын ауаның мөлшері кіретін ауа ағынын өлшеу шкаласының белгілі бір бұрышқа байланысты. Бұл потенциалдар арқылы контроллерге электр сигналының шығуына айналады. Белгілі бір уақытта жанармайдың мөлшері электромагниттік саптамалардың шығарылады.
контроллердің жадындағы сақталған тану уақытының бұрыштық нақты мәліметтерін салыстырмалы және сәйкесінше реттеледі. Жоғарғы төзімді және төмен қысым қарсылықты күштің айырмашылығы. Инжекторлардың кедергісі төменгі кедергі 2-де 4 Ом болса, ал жоғарғы кедергісі 10-да 14 Омға жетеді. Инжекторлардың жұмысы жоғарғы қарсылық 2 позицияға ие ашық және жабық. Төменгі қарсылық позиция ашылу 4 ампер ашылуы, ұстап тұруы тоқ күші 1 амперге тең болады. Және жабу. Төмен интеграцияның ашылу және ұстап тұру ұғымы болғандықтан саптаманың жылдамдығы айтарлықтай артады. Сондықтан барлық өнімділігі жоғары саналы төмен кедергілерге түседі. Модуль 1-1 және 1-2 Эльжитроник инъекциясының жүйесімен, ал модуль 1-3 жүйесіне Эльжитроник жүйесімен, Эльжитроник және Эльжитроник саптамаларының түрлеріне ерекшеленеді. Эльжез орамасымен жоғарғы төзімдік, мыс орамасымен төмен қарсылық көрсетіледі. Моторинг 1-7 жүйесі бұл моторинг 1-3 жүйесінің модификациясы. Өзгертілген жүйенің негізгі айырмашылығы тұтану тарту құрылғыларын қолданылмалы өлшектерсіз қолданылу. Бұл әдеттегі жүйелерден бірінші немесе 4 цилиндрді тұтануының шығу салатын сатыларынан қолданылуы әкеледі. Мұндай сатын тұтану жүйесі толығымен электронды статикалық атау алады. Моторинг 1-7 жүйесінің және моторинг 1-3-тен айырмашылығы потенциалдар орнатылады дроссель датчигі. Кәдімгі тұтану катушкасының орнына цилиндрге бір катушка орнатылады. Тұтану тұрыптері жоқ. Моторинг 1-3 жүйесі пайдаланылған газды бейтарап тандырғыштан қорғауды қамтамасыз етеді. Тұтану жүйесінің бастапқы тізбегінің қалыпты жұмысындағы айырмашылықтарда ақау цилиндрінің инжекторларын өшіретін контроллер анықтайды. Бұл күйдірілмеген жұмыс қоспасының конвертерге ағынын болдырмайды. Моторинг 1-3 жүйесіндегі қозғалтқыштарды пайдаланған газдардағы ESO мөлшері реттейді. Бос тұрған жүйеде мүлдем және мөлшерде жылжу жоқ.